Жапония астанасы Токиода аптап ыстықтан жаз басталғалы 30-дан астам адам қаза тапты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, күннің суынан елде 30 мың адам зардап шеккен. Төтенше жағдай қызметі соңғы аптада ғана 8 адам қаза тапқан хабарлайды. Шамамен 4 мың жапондық ауруханаға түскен. Мамандардың айтуынша, аймақта Халон тайфунынан кейін сынап бағанасы 27-28 градусқа төмендеді. Алайда осы аптада ауа райы температурасы тағы да көтерілетінін хабарлайды. Жергілікті билік тұрғындарға шұғыл жағдай болмаса, үйден шықпауды ескертуде.